Баршаңызға сәлем, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Сіздермен Ақнұр. Бүгін мен сіздерге үй жағдайында беттеріңізге тез эффект, тез ағартатын, қара дақтарды оңай жолмен кетіретін керемет масканы көрсетемін. Бұл масканы әлі ешкім еш жерде айтпаған. Бұл маска беттеріңіздегі әжімдерді ғана кетіріп қоймай, беттеріңіздегі қара дақтарды, пайда болып жатқан қара дақтарды, сепкілдерді оңай кетіретін болады. Сондықтан видеомнан алыстамай, соңына дейін көріңіздер. Енді біздерге картоп қана қажет болады. Картобымызды осындай теркамыздың ең ұсақ бөлшегінен өткізіп аламыз. Картобымызды үлкен емес, ең кіші бөлігін, кішісін алсаңыздар, жеткілікті. Теркадан өткізгеннен кейін оны таза марлымызға салып, суын сырқып алатын боламыз. Бұл масканы жасамас бұрын бетімізді жақсылап жуып, тазалап алыңыздар. Міне, марлымызға салғаннан кейін оның суын сығып аламыз. Суының үстіне 1 шай қасық қаймақ саламыз. Жақсылап араластырып, жуылған таза бетімізге 20 минутқа қалдырамыз. Осы масканы бір ай бойы аптасына екі рет қолдансаңыздар, керемет нәтижесін көретін боласыздар. Міне, осы масканы жасап көріңіздер, керемет эффект беретін болады. Келесі видеомда кездескенше сау болыңыздар!